Оңтүстік Кореяның Кванжоу қаласында Қазақстан корейлеріне арналған көрме ашылды. Онда өткен ғасырдың 30-шы жылдарынан сыр шертетін мұрағаттық фотолар мен бейне материалдар ұсынылған. Келушілер негізінен Алматы және Қызылорда облыстарында өмір сүрген корей диаспорасы туралы біле алады. Қазір Алматыда жұмыс істейтін әлемдегі жалғыз корей театры, бұрын Ленин Кейтчи деп аталып келген республикалық Корея Илбо газеті туралы материалдарды кезіктіруге болады. Фототүсіреттерді белгілі корей ғалымы Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университеті профессоры Герман Ким жинаған. Көрмені Қазақстан корейлері қауымдастығы ұйымдастырды. Біздің еңбек мигранттарының көп бөлігі қазір Кванжуда тұрады. Олардың әке-шешелері немесе ата-әжелері бұрын колхозда істеген. Бұл көрмеге шетелдегі кәрістердің өміріне қызығушылық танытатын оңтүстік кореялықтар да, осында ақша табу үшін келгендер де бас сұғады деп ойлаймыз. Сегодня мы показываем всему миру, что Қазақстан достық пен ынтымағы жарасқан ел. Ал бұл көрмеден ең қиын кезеңде кәрістерге қол ұшын созған қазақтардың жақсы қасиеттерін көреміз. Қазақстандағы кәрістер осындай қамқорлықтың арқасында аман қалды.